Мен вегетарианмын. Бұл сэндвичтің құрамында ет жоқ қой. Әлбетте, бұл сэндвич вегетариандарға арналған. Құрамында ет жоқ. Сен расында еш қашан самсаны жеп көрмегенсің бе? Ия, расында самсаны жеп көрмегенмін. Мүмкін кофенің орнына шай шейік. Жақсы, шай шейік. Онда мен қазір тапсырыс берейін. Арайлым дүкеннен не алуы керек еді? Арайлым дүкеннен ірімшік алуы тиіс еді. Бірақ оның орнына тәттілерді сатып алды. Қонақтар біздің үйімізге тортты әкелген сияқты. Ия, әкелген пакеттерінің ішінде торт тәрізді нәрсе бар. Арман біздің үйімізге кіріп шығамын дегеніне 5 сағат өтті. Бәлкім үйге кірмейтін шығар. Оны кім білсін? Қазақ тілінде мынандай модаль сөздер бар. Яғни, сөйлеушінің шындыққа қатынасын білдіретін сөздер. 100% сенімділік дәрежесі әлбетте, әрине, расында, тиіс, керек, қажет сөздер арқылы білдіріледі. 50% сенімділік дәрежесі мүмкін, шығар, бәлкім, шамасы, сияқты, тәрізді сөздер арқылы білдіріледі. 0% сенімділік дәрежесі жоқ, жоқ әлбетте, жоқ әрине сөздермен білдіріледі.